Мысалы, опера жанры дейді ғой енді, опера жанрында ән айтып жүріп, мындай эстрадалық әнді орындау қалай екен? Жалпы, операда қайтып ән орындау қиын емес пе? Негізі операның техникалары, ол тренировка сияқты ғой. Мына жақтың бәрін, мышцаны қойып тастайды да, сол көмектеседі эстрада айтуға. Ал опера айтатын әншілер олай ойламайды. Олар опера, эстрада айтсаң, опера айта алмай қаласың деп ойлайды. Сондықтан маған шектеу қоятын: эстрада айтпа, эстрада даусыңды құртады. Сондықтан да мен осы жылы оқудан шығып кеттім, өйткені маған эстрада айтуыма түбегейлі қарсы. Сосын осындай шоуларға, программаларға мені жібермейді. Ол бізге қатысы жоқ, сен сабақты оқуға түстің деп. Сондықтан қазір оқымаймын. Бірақ 5 жыл бойы оқыдым, колледжде оқыдым. Негізі, профессиональный түрде опера әншісін деп айта аламын.